Шымылдығы жабылсын. Ерекше қуанып отырған қатысушыны байқап отырмын. Үміткеріміз кімді таңдады екен? Менің білуімше, дәл қазір үміткеріміз ер адам. Қайтадан әсемге дейді. Жақсы, көп созбай. Бірден айтайын. Үміткеріміз Мадинаға келіп отыр. Мадина, көңіл күйіңіз жақсы. Дәл бүгін үміткер күттіңіз бе? Жоқ. Күткен жоқсыз, иә? Жоқ. Маған көп адамдар жазып жатты. Қанша айдан кейін Замир келді, бірінші үміткер болып, одан кейін енді болды, сен оны жібердің, енді ешкім келмейді деп. Уже өзімде ойланып жаттым, енді ешкім келмей ма, қалай деп. Қанша уақыт күттім, бірақ дәл бүгін күткен жоқпын негізі. Айтып отырмын ғой, әсемге келді ма, кімге келді? Жақсы, дәл қазір сіздің үміткеріңіз келіп тұр, оны да күттірмейік, ортаға шақырайық. Үміткер, келіңіз. Қайырлы күн, студиямызға қош келдіңіз. Танса отырайық. Есіміңіз кім? Базарбай. Бәрекелді. Қай жақтан келіп отырсыз? Қай жақтан келіп отырсыз? Алматы, бірінші Алматыдан. Алматыда тұрасыз, е? Неліктен Мадинаны таңдадыңыз? Жақсы көріңіз. Жақсы көріп қалдыңыз? Мен енді осы жерде кезекті Мадинаның өзіне берейін. Сіздің де сұрақтарыңыз бар. Базарбай, қош келдіңіз. Рахмет мен таңдап келгеніңізге. Руыңыз кім, қандай? Қай жүзден боласыз? Маған ең маңызды сұрақ сол. Бірінші руды сұрап алам. Руыңыз кім? Руым Шегем. Кіші жүз. Қай жылғысыз? 50. Толық айтыңызшы. Қай жылғысыз? Толық айтыңызшы. 50 жылмын. Бұрын соңды үйленгенсіз ба? Үйленгім. Ажырасып кеткенсіз ба сонда қазір? Жоқ. Қалай жоқ? Қайтыс болып кеткен. Инсульт. Менің коляскада отыратынымды біліп келдіңіз ба сонда? Иә. Балаларыңыз бар ма? Бір қызым бар. Қызыңыз қай жылғы? Кешіріңіз. 81. Сонда мен саналмай отырмын. Егер 50 жылы болсаңыз, қазір жасыңыз нешеде? 69. 69-да сіз. Мадинаның қандай мінезінің, қандай қасиеттерін, қандай жақтарын ұнаттыңыз? Несімен тартып тұр Мадина сізді? Кешірім өтінем. Көп алжымаңыз. Кешірім өтем, Майя ханым, бірақ Базарбай мырза менің әкемнен де үлкен екесіз.
Мадина, Браус, біздің қатысушыларымыз өздерінің пікірлерін айтсыншы. Жанар. Ата, қош келдіңіз. Сізге ризамыз, осылай батыл қадам жасап келгеніңізге. Және, Мадикош, сенің арманың бар еді. Аяқ қолы, балғадай жігіт керек, маған күтінетін деген. Ойлайым, қазір сендерде таныстық жалғаса, мүмкін махаббат жасқа қарамай, бақытты отбасы құрып кетесіздер. Бірақ мен айтқан жоқпын, бұл жерде Жанар. Рахмет, Жанар. Кім айтады? Пікірімді білдіріп жатыр. Жанат, Жанат. Жанат. Базарбайға қош келдіңіз. Мен шын айтсам, бірақ маған ренжімеңіз, я, қазір айтатыныма. Көңіліне алмай ақ қойыңыз, просто мен өзім ыңғайсыз болып отырмын да. Енді қызыңыздан да, сіздің қызыңыздың жасы 81-ші жылғы ғой, я? Қызыңыздан да жас болып отыр да, сондықтан өзім біртүрлі көріп отырмын. Сіз өзіңізге қалай ол кедергі болмай ма болашақта? Жас мәселесі. Қызға қойсаңдаршы ондайларды. Енді алмас. Жоқ, енді қан жарайды. Саған емес. Аға, өзі кішіне қобалжы. Батыл емес пе? Кейгенің өзі өшерге не емес? Сендерге мынандай керек жоқ. Мынандай 19 жаста керек, 20 жаста. Какая разница? Не ап келіп атыр? Қол кішіне. Наоборот, поддержка жасау керек қой, дұрыс па? 18 жаста қыз келген кезде, сен 18 жаста келген сен неге? Маған 18 жаста, ол әке-шешесінің сұрамай кетті. Жас мәселесі кедергі деп айттың ғой. Саламатсыз ба? Негізінде алмас кішкене өзі шатасатын балам ба? Бір пәле негізінде. Бағана Асем ортаға шыққан кезде басқаша сөйледі да. Сені жетес. Мен сөйлеп отырмын, Алмас. Не айтып бұл сөзді бөліп тастау? Басқаша айтты да, енді үміткер келіп отыр. Сен басқаша айтып отырсың да. Басқаша айтып отырсың да, я. Бұл сендер білмесіңдер, қалауым махаббат алаңы. Әр адам өзінің таңдауын шешіп келуге құқығы бар. Барын сынап көруге бар. Ары қарай шешім қатысушыда болады. Сендер бұл жерде растужать ететін адамдардың қатарына немесіңдер, өйткені сендерге келіп отқан жоқ, келіп отқан Мадина ханымға. Сондықтан мынаны былай айтып, былай секіріп, бір нақты пікірде болуыңды қалаймын сені. Алмас, саған айтарым. Рамазан, айтарың бар ма? Рамазан. Жақсы, Асем. Махан, рахмет. Осы жерде Алмас, осы сен ғана ақыл айтпай қойшы, саған қаншама үміткер келді. Қазір осы жерде отырып аласың да, 18 жастан жерін, 35 жерін, то жас ұнамайды, то үлкен ұнамайды, қазір енді мына отырыс жасқа қарамайды деп. Саған қанша жастар келді, неше түрлі. Соның біреуімен сен жұп құра алдың ба? Құра алмадың. Қазір осы жерде отырып ал, өзіңше умничаешь, сидишь. Пожалуйста, только ты не умничай, жүрмесе. Әмір жүрмесең, бізге ақыл айтып тұрсың ба? Мен сияқты бар ғой, адамды кейін сұлатқан жоқ. Мен сияқты бар ғой, адамды кейін сұлатқан жоқ. Құрметті қатысушылар, мен ойлаймын, бұл жерде біз Мадинаның жағдайын талқылауымыз керек. Сіздер бірден өздеріңізге өтіп кетесіздер. Шақап, айтшы. Бірақ Мадинаға қатысты. Негіз мен Мадин түсінем қазір, я. Видно по ее характеру, по ее голосу ол бір түрлі болды. Білмеймін қалай айтам, аға сіздің қақты таңдағын, батылын жетіп, үлкен рахмет, дух хватал прийти сюда. Но это очень сложно просто смотреться со стороны, потому что вы старше нее не сколько лет, это очень много. Это, например, не 10 лет, не 20 лет, это очень много просто. Я, рахмет. Рамазан. Менің ойымша Мадинаға қамқор болады деп ойлаймын мысалы. Мадина өз айтқан еді ғой, аяқ қолы бар маған адам керек депші. Болса жақсы болар еді деген тұғын. Енді аяқ қолы балғадай, жас үлкен болса да қамқор болатын адам келіп отыр. Сол себепті танысып көрсін, Мадина өзіне қалдырайық мен шешімді. Кешірім өтінемін қатысушылар, бірақ мен бұл жерде айтқан жоқпын маған. Мен бұл жерде айтқан жоқпын, мен әкемнен үлкен адам келсінші деп айтқан жоқпын ғой. Шын айтам, мен қазір қатты жаман. Кешіріңіз, көке дейін, мәне дейін, бірақ сізден кешірім сұрайым. Рахмет, мен таңдап келгеніңіз үшін сіздің осы жерге келудің өзі сізге оңай болған жоқ. Бәрін түсінем. Бірақ... Мен сонда не... Каласкіде отырмын деп сонда. Әкемнен үлкен адамға тип күтің мүріп қалмас. Сен неген сен үйленбедің 18 жасыр қызға. Жаным ау, жыламасын. Қай қайсың болсын таңда отырсын өмешіре тоқташ.
Месе бақыт. Бәрі мөзелінші күсіндер, а? Айналайындар жерге түсіндер. Арғайсың звезда болып біттіндер қой. Жалғыз мен шығар қой жерде отырған, а? Не үрелі сонда мен? Мен лайықты емеспін ба сонда? Менен мақыл. Онша сүлкен болсыншы, сондай адам келсе де мен қабылдар едім, бірақ мен әкемнен үлкен адамды кешіріңіздер. Мен шымылдырықты ашам, я, бірақ мен ол адамды жалғастыра алмаймын. Жанар. Мен сылағанынан ашам. Мадикош. На жерде біз сенің көз жасыңды көру үшін сеған тиісіп отырған жоқпыз. Сен өзің басында замер келген кезде, сен тиістің, что ол да менің жағдайымда деп. Бірақ та қазір саған екі қолы бар, екі аяғы бар. Бұл жерде әкеден үлкен деген сөз саған вообще кедергі емес. Қазір айтып бітірейін пікірімді. Саған мүмкін тағдыр, тағдыр сол алықтала саған өзіңе қамқор ететін. Адамды жіберіп тұрған болар. Сен на жерде өзіңе нажалость берешь. Меған осындай керек емес. Кешір, я, бәрімізінде өзіміздің тағдырымыз бар. Бәрімізінде өзіміздің қиындық көргеніміз бар. Бірақ та на жерде каждыйымыз өзіміздің проблемамызды айтып отыратын болсақ, онда не үшін ашасын шымылдықты ашпай-ақ қой. Онда неге мен сыйластық? Осы ма сенің сыйластығың? Кешір, бірақ ол менің өзімнің пікірім. Сыйластық үшін мен ашам, сосын амандасып мүмкін айтармын. Кешіріңіз, бірақ сізге өзіңізге шамалы жасы келетінде адам табыңызшы. Сізде бақыты олға лайықсызды. Мен айтам ол адамға. Бірақ мен ол адамды жалғастырмайым. Өйткені мен... Мен әлі тұрмысқа шықпаған қызбын. Сен сияқтысың. Кешірш, бірақ та тұрмысқа шықпадың. Я, сенің тағдырың. Бірақ та нешін шымылды қашасың. Онда ашпай-ақ қой, ол кісінің жүрегін жаралап, босқа қазір мына жерде қатысушылардың барлығы ол кісіге тиісіп жатыр. Өзіңіздің қызыңыздан кіші қызға келдіңіз деп. Бірақ та ол ата отыр ғой, онда сен ашпа, көрмей-ақ қой. Сен онда одамдан кейін тағы жылайсың, өзіңе өзің қиындық жасайсың, өз-өзіңе деген пікір таласта келіп отырсың. Әсем, Дарина, ой, кешір. Жанара, сен қазір барып Мадинаның орнына барып отырсаң өзің не істер едің? Саған осындай үміткер келсе, аға, кешіріңіз әрине, да? Сізге қарсы ештеңке айта алмаймын, бірақ мен қазір осы жерде Жанараға айтып келіп отыр. Жанара, Мадинаның орнына барып отырсаң өзің не істейсің? Үміткер бересің ба, свиданияға барасың ба? Сенің қандай іс-әрекетің болар еді сенің атынан? Егер, қара, мен ақшасы деп айтам, ұсқыны деп айтам, тыңдап алшы, Әсем, сен неге всегда адам пікір айтқан кезде бөлесің? Хорошо, тыңда. Жасың үлкен екен, тыңда. Егер мен өмірлік жарым, егер менен жасы үлкен болсын, немесе тағдыры осындай болсын, кешір, бірақ егер менің жүрек қалауым сол адам болатын болса, мен ол адам үшін бәріне дайынмын. Егер ол адам өзінің, айтады ғой, әйел адам, біздер қазір жігіттер бізге айтасындар, қарайды, бүйтеді, сөйтеді, бірақ үшін менде әйел адамның сөзі, тыңдап алшы, пожалуйста, Әсем, Әсем, тыңдап ал, мен саған жауап беремін. Сен тыңдап үйренші өтініш, хорошо? Егер мен Мадинаның орнында болатын болсам, немесе менің тағдырым сондай болатын болса, менің жүрек қалауым, егер ер азамат өзінің сөзімен, ісімен маған солай көрсетсе, мен таңдаймын. Мен неге таңдамасқа? Егер ер азамат мені сөзімен баурап алса, әйел адам құлағымен жақсы көреді. Ол дүниенің байлықтың бәрі маған, ол сөз ғана, бірақ та Мадинаға, ой, Мадина, сен осындай екенсің деп, мен неге айтуым керек, менің өзімнің пікірім бар. Қатысушылар, мен сіздерге тағы да айтам, әркім сен сияқты ойлай бермейді. Менің маған мысалғы Алмастың пікірі, сенің пікірің, ол өздерінің пікірлерің, әр адамның өзінің құқығы бар, әр адамның өзінің пікірі бар. Сондықтан мен айтқым келе ма, айтамын Мадинаға, егер тиді ма сөзім, значит, Жанардың айтуы бойынша бұл кісіге де мүмкіндік беру керек. Бәлкім оның бойында бір керемет жақсы қасиеттер бар. Мадинаның өзін баурап алатындай. Иә? Бәлкім мүмкіндік беру керек дейсіз ғой. Жақсы. Шахап, не айтасың? Негіз, Мадина знает свою жизнь сама. Ол шыны керек, ол мен Мадинаны түсінем. Он мәселе, ол девушка, не 10 лет, не 20 лет, это, блин, 40 лет. Бір жағына мен түсінем, сізге мен кәбі түсінем тоже, блин. Но это очень сложно, мен сіне сейчас бабыт, я бы тоже, блин, не знал, что сказать. Әрине, әрине. Сержан. Нандай нәрсе айтқан, айта салайын.
негізінде әр қатысушының өзінің талаптары бар, дұрыс па? Енді талаптары бар болған кейін Мадина ханымға не значит то, что бір адам келсе, да өзінің айтқандай қол аяғы балғадай деген, это значит то, что сразу оған тұрмысқа шығып кету деген. Өзінің талаптары бар, талаптарына сай адам іздеп отыр. Сол айтатын. Я же, мен мына жерде Мадинаны қолдағым келіп отыр, жыламаш жаным. Мен оны түсіндіп отырым, Мадинаның бір гүлі ашылмаған қыз ол, ажыраспаған, өзімен қатар жігіттерге күйге түйге лайық деп ойлайым Мадинаны. Егер оның өмірі сондай қиын сондай болса екен, онда түсінуге болады. И Мадинаның бір жағына, например, менің күйім кім деген кезде, енді аға, сіз ренжімен, сізге мен еш нәрсе демеймін, мүмкін өмірде ондай жағдайлар болып жатқан шығар. Бірақ менің күйім кім деген кезде, енді үлкен кісі деген ұяттау деп ойлайым мен енді. Майя ханым. И аралығы 40 неше жас. Жанат, рахмет. Мен осы жерде айта кетейш. Мен осы жерде... Алина. Алина. Айтқан болатын алдында. Майя ханым, айта кетейш, өтініш. Кезінде ата-бабаларымызда болған ондай 18 жастағы, 80 жастағы кісілерге де берген ғой. Неге? Сіз әр келген сайын, жоқ, әр келген сайын алдында замердің кезінде де маған аяқ қолы бар, балғадай адам керек дедіңіз. Енді мұнда жас үлкен кісі келсе, жаңағы жас мәселе болып жатыр. Сен менің жағдайымды болмағаннан кейін оны сен түсінбейсің. Сендер қайғайсына болсын, мені түсіну сендерге қиын. Менің жағдайымды білетін адам ғана, дәл мен сияқты адам ғана, өзімді ғана өзім түсінетін шығармын. Бірақ сендер ешқайсың, бірде біреу түсінбейсіңдер мені. Сіз айта кетейінші осы жерде айтқан болатын мен алдына. Майя ханым, сіз бар кезде айтқан болатын, аяқ қолы сау жігіт келсе екен деп. Одан кейін маған қаншама халық жазды, сен өзінше отырып алып, не дейді жаңағы, из грязи в князи, сен кімсің олай армандайтын деп айтқан болатын. Барлықтарына осы жерде айтайыншы. Мысалға коляскіде отырған жігіттер жүре алатын қызды армандайды және сол қызға үйленеді де. Ал неге қыздар солай армандай алмайды? Неге сондай қыздар, біз сияқты қыздар, неге сау жігітке тұрмысқа шықпасқа, шығып та жатқандары бар? Бірақ олай өйтіп айтудың керегі жоқ. Әр адамның өзінің арманы бар, әр адамның өзінің талғамы бар. Менің де талғамдарым сол кезде айтып кеткен болатынмын. Мадина, әрине армандаңыз дұрыс қой, ол жағына ештеңе деп жатқан жоқпын. Бірақ мұнда атайымызды көріп отыр қой, шын ниетмен келген сияқты, басын төмен қаратып салбыратып отыр біз жастардың алдында. Дарина. Жоқ, кешірім сұраймын, Даяна. Алина, сен қазір айтып жатсың, бұрынғы заманда осылай болды деп. Қазір қай заман? Қазір 21-ші ғасыр, это біріншіден. Екіншіден мен Сержанның сөзімен келсем, бұл соңғы үміткер емес, әлі де шынымен де өзінің тағдырын кездестіреді деп ойлаймын. Шымылдықты, Жанара, сен дұрыс айтасың, құрбымсың, иә, бірақ шымылдықты ашып, шынымен де қолын созып, келгеніңізге рахмет, мен таңдап келгеніңізге, бағана сүйем деді, сүйіп келгеніңізге рахмет, бірақ өкінішке орай, сіз мен талаптарыма сай емес деп айтса, я думаю, это будет правильно. Енді білмеймін, бұл жерде айтудың өзі қиын Мадинаға қатысты. Әрбір адам арманмен өмір сүреді. Сондықтан да мен Мадинаның өте жақсы түсініп тұрмын да, Мадинаның өзінің арманы бар. Бұл жерде енді ол білмеймін, бұл шешімді өзінің ішкі даусын тыңдап, өзі шешім қабылдауы керек. Ешкімді тыңдамаңыз, өйткені қаншама адам бар, соншама пікір болады. Бәріне жағу мүмкін емес, біреулер сіздікі дұрыс деп айтып жатыр, біреулер сіздікі бұрыс деп айтып жатыр. Бірақ ол сіздің өміріңіз. Сіз, Мадина, сіз қанша дегенмен еш нәрсеге қарамай бақытты болуыңыз керек. Ең бастысы сол. Жыламаңыз. Бірақ осы бағдарламаға келем деген үміткерлерге біз
ешқашан жоқ дей алмаймыз. Біз соны түсінуіміз керек. Тағы да айтарларыңыз бар ма? Жалғыз аққу көрдім айдан бетінде, бейне соның ұқсап кетті шетінге. Күз келгенде өзге құстан топтанды, үйірімен жылы жаққа кетуге. Аяулы екен дарақ қудың қалғаны, көл тебіренді дала күйге салғаны. Дүниеде жалғыз қалмау екен ғой, аққулардың, аққулардың арманы. Біреу айтса сенбесе дім бекер деп, ол да ертең өз тобына жетерде. Кім ойлапты сұлулардың өмірден? Жалғыз, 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 жалғыз өтерде. Аяулы екен дарақ қудың қалғаны, көл тебіренді дала күйге салғаны. Дүниеде жалғыз қалмау екен ғой, аққулардың, аққулардың арманы. Дүниеде жалғыз қалмау екен ғой, аққулардың, аққулардың арманы. Аққулардың, аққулардың. Мен ойлаймын, дәл қазір Базарбай ағамыздың өзіне сөз беру керек. Аға, көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Айтарыңыз бар ма? Айтар. Олай болады. Енді мен, а? Е, айта беріңіз. Енді мен о жас несіне қараған жоқпын, бұлай көрдім, қызып кеттім, содан кейін енді шыдай алмай деген адам. Осы келдім ба, несі. Содан кейін осы сайлап келгенім, қайдан білемін. Мен оны жасы жас деп ойлаған жоқ. Жасқа қарайды деп ойлаған жоқсыз? Иә. Yeah. Кешірім өтінемін, Майя ханым. Енді өзі кешірер, мен оны өтіп жылатып отырғым келмейді. Кешірім өтінемін, Базарбай аға. Рахмет, мен таңдап келгеніңізге. Осы жерде қаншама қыз отыр. Оның өзі мен үшін мәртебе деп білем. Менің ақылдылығым, менің сөйлеген сөздеріме қарап сіз келген шығарсыз. Сізге үлкен рахмет. Сізге ешқандай өкпем жоқ. Сіз де бақытты болуға лайықсыз. Сізге бақыт тілеймін тек қана. Бірақ өзіңіздің жасыңызға кішкене келетін сондай келіншек табылса екен деп тілеймін. Барлық адам ол жерде бақытты болуға лайықты.
Ал мен, мен коляска де отырмай екен деп, келген адамды өзімнен, әкемнен де өлкен, тіпті атамдай боп келетін адамға мен тұрмысқа шығып кету шарт емес. Мен өзім талаптарымды білем, талғамдарымды білем. Мейлі мен коляска де отырсам да, бірақ біріншіден мен қызбын. Және жаспын деген сияқты. Мен де бақытты болғым келеді, және бақытты боламын да. Бұл жерде отырып алып, сен соған тесал, сен коляска де отырсың ғой, анамнау деген сияқты әңгімелерін ойша керек. Рахмет, рахмет, Мадина. Базарбай аға, сізге көп рахмет келгеніңізге, үміткер болып. Әрине, сізді ренжіткіміз келмейді. Мадина енді айтып жатыр ғой. Сізде бақытты болуға лайықсыз. Сізде өмірде жар табуыңызға біз барлық ұжымменен тілектеспіз. Бізге ренжімеңіз. Иә. Көп рахмет сізге. Өзім ұялып кеттім. Көп рахмет сізге. Жақсы. Жақсы, бақытты болыңыз. Бақытты болыңыз. Иә. Рахмет. Рахмет келгеніңізге. Yeah.